Ақылды еркек ұйқыдан тұрған соң бірінші не істейді? Есінейді. Есінейді, мал жаяды, дұрыс емес. Не істейді? Көзін ашады. Жоқ. Ақылды еркек, кім біледі, сыйлық беремін. Білмейсіздер ма? Біліп жүріңіздер. Ақылды еркек ұйқыдан тұрған соң үйіне қайтады. Оңайын қояйын ба, қиынын қояйын ба? Қоя беріңіз. Қандай? Оңайын қойыңыз бірінші. Любойын қоя берейін ба? Тұрсына қарашы, ұрсатын сияқтымын мен. Тәте, сізге сұрақ. Кемпір адам қай кезде қыз болады? Қай кезде қыз болады кемпір адам? 80-де. Жоқ. Жас кезінде. Жоқ. Қартайғанда. Жоқ, білмейсіз ба? Төркінге барғанда.